қазақстанда жалпыға бірдей декларациялау жүргізіліп жатыр 2025 жылға дейін жалғасатын құжаттандырудың бел екінші кезеңі басталды жалпыға бірдей декларацияны тапсыру кімдерге міндеттеледі бірінші кезеңі 2021 жылдан бастап декларацияны жауапты мемлекеттік лауазымдағы азаматтар мен олардың жұбайлары мемлекеттік функцияларды орындауға уәкілеттілік берілген азаматтар мен олардың жұбайлары және оларға теңестірілген тұлғалар мен олардың жұбайлары ал 2023 жылы екінші кезеңде мемлекеттік мекемелердің қызметкерлері және олардың жұбайларына декларацияны тапсыру міндеті жүктелген сектор істейтін ә, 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 мамандар тапсырады оның ә, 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 ішінде ә, мұғалімдер мысалы ауруханада істейтін мамандар және балабақшада істейтін мамандар барлықтары биылдан бастап тапсырады екі жүз елу салықтық есептілік нысанын олар алғашқысын тапсырады жалпыға бірдей декларациялауға көшудің мақсаты сыбайлас жемқорлық деңгейін төмендету әлеуметтік саясатты жетілдіру және көлеңкелі экономиканы азайту үшінші кезеңде заңды құрылтайшылары және жеке кәсіпкерлердің мамандар жеке кәсіпкерлер және олардың жұбайлары тапсыру қажет ал 2025 мың жиырма кезеңде барлық санат уже кіреді оның тапсыру мерзімдері 15 бесінші шілде қағаз жеткізгіште ал 15 бесінші қыркүйекке дейін электронды түрде тапсырса болады ол есалық азамат арқылы тапсырса болады және Еков мобиль қосымшасы арқылы тапсырса болады және кабинет кабинет налогоплательщика деген ішінен эцп кілтімен тапсырса болады жалпыға бірдей декларациялау жайлы толығырақ кгд нүкте егов нүкте kзе сайтынан біле аласыздар шынар оразова амантай әуелбеков абзал тұрабеков отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі